Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Жадыржан Дәрбекқызы. Елорда жаңалықтары. 16 және банкроттық рәсімдерін жетілдіру туралы заң жобасы елдегі бизнес жағдайды жақсартуға бағытталған ба? Мәжілісмендер қаржы министрі ұсынған аталмыш құжатты талқылады. Қолданыстағы заң кәсіпкерлерге сәтсіз бизнесті тез жабуға мүмкіндік бермейді. Әрбір төртінші жағдайда сот банкрот деп танудан бас тартады. Сот субъектінің қаржылық жағдайына баға беруі қиын. Болмаса, активтің болуын сот қарыздар бойынша есеп айырысу мүмкіндігі ретінде бағалайды. 16-ды қолдану кезіндегі жағдайда осыған ұқсас. Әрбір үшінші жағдайда сот 16 рәсімін қолданудан бас тартады. Себебі борышкер төлем қабілеттілігі бар немесе төлем қабілеттілігін қалпына келтіру үшін ресурстардың бар екенін рәсімдемеген. Ал қаржы министрлігі ұсынған жаңа заң жобасы 16 және банкроттық рәсімдерді қолдану үшін жағдайларды жеңілдетуге, сондай-ақ рәсімдерді жүргізу мерзімін қысқартуға және жұмыс істемейтін борышкерлерді жеңіл түрде таратуға бағытталған. Елімізде банкроттықты рәсімдеуден 4000-ға жуық бизнес субъектісі өтіп жатыр 400 кәсіпорын 16 кезеңінде. Іс жүзінде күрделі қаржылық жағдайдағы бизнес субъектілерінің саны әлі де көп. Қаржы вице-министрінің айтуынша қолданыстағы заң кәсіпкерлерге сәтсіз бизнесті тез жабуға мүмкіндік бермейді. Әрбір төртінші жағдайда сот банкрот деп танудан бас тартады. Сот субъектінің қаржылық жағдайына баға беруі қиын. Болмаса активтің болуын сот қарыздар бойынша есеп айырысу мүмкіндігі ретінде бағалайды. Ал 16 бойынша әрбір үшінші жағдайда сот 16 рәсімін қолданудан бас тартады. Себебі борышкерлер төлем қабілеттігі бар немесе төлем қабілеттігін қалпына келтіру үшін ресурстарының бар екенін рәсімдемеген. Ұсынылып отырған жаңа заң жобасында кәсіпорындардың банкроттықты рәсімдеу барысын жеңілдетіп отырмыз, дейді Шолпанғұлов Мырза. Заң жобасында қолданыстығы құрамдарды жаңа алдау немесе сенімді теріс пайдалану жолымен кредиторлар мүдделеріне мүліктік зиян келтіру деген ұғыммен ауыстыру ұсынылады. Жаңа құрылымның диспозициясы банкроттың лауазымды тұлғаларын кредиторлар мүдделеріне нұқсан келтіре отырып, мүлікті шығару фактісі үшін қылмыстық және әкімшілік жауапкершілікке тартуға мүмкіндік береді. Ал жалған банкроттық бойынша кредиторларға мүліктік шығын келтірілетінін айтылды. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин заң жобасында түзетулер еліміздегі бизнес жүргізу негіздеріне қауіп төндіреді деген ойын жеткізді. Қазіргі заңға сәйкес акционерлік қоғамдар мен жауапкершілігі шектеулі серіктестік өкілдері несие берушілер алдында жауапты. Осындай құқықтық байланыс кәсіпкерлердің бизнесті дамыту жолында инвестиция салуына мүмкіндік береді. Әр заңнама бойынша әр өзгерістер ұсынған. Біз ең алдымен осы біздің халқымыздың мүддесін қорғау үшін қарауымыз керек. Ал бүгінгі сіздердің мынау ұсынып отырған нормалар қабылданса, ертен бірде бір азамат бизнес жасауға бармайды, қорқатын болады. Себебі қандай бір жағдай болса, мысалы сіздердің ұсынған нормалар бойынша, олар біледі, ертен барлық дүниесінен айырылып қалуы мүмкін. Жаңа заң жобасын талқылау нәтижесінде екінші оқылымға дейін түзетулер жетілдіру тапсырылды. Депутаттар бұл орайда кәсіпкерлердің мүддесін ойлау басым екенін еске салды. Әрине, осы банкроттық ол әрбір кәсіпкер үшін жақсы жағдай емес. Ол түсінікті. Это понятно. Бірақ та біз одан кете алмаймыз. Жалпы ол жұмыс істемеген кәсіпорындарға да керек нәрсе. Себебі банкроттық ол экономиканың дұрыс деңгейге келтіру үшін керек нәрсе екенін біз түсінуіміз қажет, біз оны түсіндіруіміз де керек. Банкрот болған кәсіпорындардың жұмысына бірден балта шаппай, оның қайта аяқтан тұруына мүмкіндік беру тиімді болар еді. Себебі банкрот болып жатқан кәсіпкерліктің ішінде жалған банкроттықты жариялап отырғандар да жоқ емес. Фирма басшылығының берешекті өтеу үшін қаражаты бола тұра төлемдерге мұрсат немесе шегерім алу үшін несие берушіні адастыру мақсатымен өзінің дәрменсіздігі туралы жалған банкроттық жариялауы мүмкін. Көп жағдайда коммерциялық ұйымдар несиені өтеу барысында созу үшін, я болмаса жұмысшылардың жалақысын төлеуден жалтару үшін де осы қадамға барып жататын деректері жоқ. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.
Елордада жоғарғы Евразиялық экономикалық кеңестің отырысы өтті. Айтулы жиынға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев, Ресей басшысы Владимир Путин, Беларусь президенті Александр Лукашенко, Қырғызстан басшысы Сооронбай Жээнбеков, Армения премьер-министрі Никол Пашинян, Молдова президенті Игорь Додон және құрметті қонақ ретінде Тәжікстан басшысы Имамали Рахмон қатысты. Биыл Евразиялық интеграция жөндегі идеяның 25 жылдығы мен Евразиялық экономикалық одақ құру туралы шартқа қол қойылуының 5 жылдығы аталып өтілді. Жиын барысында әрі ел басшысы Евразиялық экономикалық одақ аясындағы жетістіктермен әлі де шешімі табылмай жатқан мәселелерді талқылады. Президенттер өз тарапынан жаңа идеяларымен ұсыныстарын алға тартты. Алқалы жиынды жоғарғы Евразиялық экономикалық кеңестің құрметті төрағасы ретінде Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев басқарды. Жоғары деңгейдегі бұл бас қосуға елорда әбден дайындалды. Неше күннен бері құрметті қонақтарды қарсы алу рәсіміне әзірлік жүргізілді. Бүгін Нұрсұлтанда 8 елдің басшылары бас қосты. Мақсат Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы жұмыла көтерген жүкті жеңілдету жетілдіру. Өз кезегінде Қазақстан тарапынан елбасы Нұрсұлтан Назарбаев одақтас елдерге қандай тауарларды импорттау керектігін айтты. Я посмотрел нашу казахстанскую структуру. 50% инфляции мы получаем от импорта этих товаров. А если посмотреть, что мы импортируем, импортируем то, что мы все производим. И если вот на это посмотреть, а потом поделиться между собой, и мы увидим, мы импортируем продукты и машиностроения, ладно. Но товары народного потребления, туфли, ботинки, чулки, носки, костюмы, рубашки и даже продовольствие, которое мы экспортируем из-за нехватки переработки нашей в какой-то стране, мы импортируем продовольствие любое. Мясные изделия, молочные изделия и так далее. Ал Ресей президенті Владимир Путин зейнетақын есептеуде Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің азаматтары осы елдер ішінде көшіп қонып жатса, олардың зейнетақысын сақтап қалуды ұсынды. Отмечу подготовку Евразийской комиссии соглашения. Еуразиялық комиссиямен құжат дайындалып жатыр. Онда зейнетақын есептеуде осы одаққа мүше елдердің аймағындағы еңбек өтілі назарға алынатын болады. Бұл өмір бақи жұмыс істеген азамат үшін маңызды деп ойлаймын. Осылайша Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдер ішінде көшіп қонған азамат толық қанды зейнетақы алатын болады. Беларусь президенті болса, Еуразиялық экономикалық одақ әлемдік аренада бедел бар ұйым екенін атап өтті. Ол одақ ішінде тауар айналымын өсіру қарқыны бәсеңдеп, ал үшінші елдермен керісінше ұлғайып бара жатқанына алаңдататынын жеткізді. Дегенмен Лукашенко одақтас болып отырған елдерге қызыға да қызғанып қарайтындар бар дейді. Евразийский экономический союз имеет авторитет на мировой арене. Бізбен ынтымақтасқысы келмейді дегенді жиі естіп те айтып та жүрміз. Кейбірі көре алмайды, біреулер қорқады, бәсекелестік бар. Мұның бәрі табиғи құбылыс, бірақ бізді көзге ілмей жүреді алмайды. Қырғыз басшысын одақтас елдер арасындағы экономикалық алшақтық алаңдатып отыр. Связаны со значительным разрывом между экономиками государств-членов Евразес. Одаққа мүше мемлекеттердің экономикасы арасындағы айтарлықтай алшақтықпен байланысты өзекті мәселеге назар аудартқым келеді. Одақ елдер арасындағы алшақтықтың сақталу тенденциясы толықтай алғанда еуразиялық интеграцияның дамуына теріс ықпал етуі мүмкін. Біз экономиканы нығайту және үйлесімді дамуы мен жақындасуын қамтамасыз ету мәселесі бойынша пәтуалы шешім табуымыз қажет. Осы ретте қырғыз президенті Еуразиялық экономикалық комиссияға елдерді қолдаудың түрлі тетіктерін сараптауға және оларды енгізу бойынша нақты ұсыныстар әзірлеуге тапсырды. Бес мемлекет кіретін Еуразиялық экономикалық одақ жер шарының 184 миллион тұрғынының басын біріктіріп отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Елордадан. 8 сай қорғандары кешені Қазақстанның қасиетті нысандарының тізіміне енді. Бұл туралы Батыс Қазақстан облыстық тарих және археология орталығының директоры Жантас Сафулин мәлім етті. Осы орайда рухани жаңғыру бағдарламасы аясында 11 мен 13 маусым күндер аралығында әр жылдары Есен Амантай үстіртінде археологиялық қазба жұмыстарын жүргізген археолог ғалымдарының қатысуымен көне 8 сай тақырыбында далалық археологтар симпозиумын өткізу қолға алынып отыр. Толығырақ алдағы бейнеқатарда.
Сексай қорғандар кешені Қаратөбе ауданының Егіндігөл елді мекеніне жақын орналасқан. Алғашқы рет тарихи орында археологиялық зерттеулер 1966-шылы өлкетанушы Багариковтың жетекшілігімен өткізілген еді. Осы зерттеулер нәтижесінде Сексай ауылынан солтүстік батысқа қарай 8 шақырым жерде орналасқан 8 қорғанды кешендерден тұратын Сексай археологиялық ескерткіштерінің сыры ашылды. Олар қазған үлкен қорғанда сарматтар дәуірінің соңғы кезеңінде өзге мемлекеттерден әкелген заттардың көпшілігімен ерекшеленген. Осы орайда Есен Амантау түртінде археологиялық қазба жұмыстарын жүргізген археолог ғалымдардың қатысуымен көне Сексай тақырыбында далалық археологтар симпозиумын өткізу қолға алынып отыр. Ол жерде қазба жұмыстарын жүргізген кезеңде барлығын ашып тастап, қайтадан орын қалпына келтірген жоқ. Бұл айтқан кезеңде тарихи ескерткіштердің барлығы да бұзылған. Рекультивация дейді, рекультивация ешқандай жүргізілмеген, шұңқыр-шұңқыр болып барлығы жатыр. Қазіргідей біз рухани жаңғыру жөнінде көп әңгімелер айтып жатқан кезеңде бұндай біздің тарихи ескерткіштеріміздің бұлай ашылық шашылық жатуы бүгінгі күнде бізде сын. Сондықтан биліктің, қоғамның жалпы халықтың осыған назарын аудару арқылы осы мәселелерді шешуді біз өзімізге мақсат тұтып тұрмыз. Аталған археологтардың симпозиумында Ресей Федерациясының Мәскеу, Волгоград, Челябинск, Орынбор, Самара қалаларынан еліміздің Марғұлан атындағы археология институтының қызметкерлері, Нұрсұлтан қаласы, Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстарынан әр түрлі жылдары Шыңғырлау ауданында археологиялық қазба жұмыстарын жүргізген археологтар келеді деп күтілуде. Симпозиум нәтижесінен біз үлкен бір қол жететін бір жағдайларға келісімге келеміз деп отырмыз. Осы симпозиумның қорытындысынан үлкен резолюция қабылданады. Себебі бұнда шетелдік ғалымдар бар. Сол резолюцияны болашақта орындауға атсалысамыз. Облыс орталығынан 280 шақырым аумақта орналасқан археологиялық кешенде 300-дей қорым бар. Зерттеулер нәтижесінде осы қорымдар туралы жинақталған мәліметтер бір арнаға тоғыстырылмақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Оралдық көп балалы әке көмекке мұқтаж. Бекболсын Сағынғалиев 4 баламен жалғыз қалып қойған. Әйелі осыдан бірнеше жыл бұрын балаларын тастап кетіп қалыпты. Көп балалы әке мейірімді жандар болса, көмек қолын соқса екен деген өтінішін біздің арна арқылы жеткізді. Осы қуықтай бөлмеде 5 адам тұрып жатыр. Балалардың үлкені 16-да. Бекболсын өзі көп балалы әке, Атырауда жұмыс жасайды. Әйелі балаларын тастап кетіп қалғалда бірнеше жылдың жүзі болған. Осы 4 баланы өзім тәрбиелеп бердім. Үйдің кезегінде тұрмын. Үйдің кезегі 140-та тұрмын. Енді өзім тұрып жатқан жерім мен осы көріп отырмын. Құттай әпшірейді. Құттығандай. Осында тұрып отырмын. Енді мен үйдің кезегінде сұрайтыным. Осы балдарыма бір бөлме керек отыратын. Бұл кішкентай бөлмеде ешқандай жағдай жасалмаған. Осы жерде тамақ ішеді, осы жерде жуынып шайынады. Балалары есейіп қалған Бекболсын Сергалин баспанам болса деп армандайды. Балалар емін еркін сабақтарын қарай алатын жағдайы бар жер керек дейді. Бекболсын өзі тұрғын үй кезегінде тұр, ал кезек қашан келетіні белгісіз. Тұрғын үй кезегінде 404-ші нөмірмен тізімге алынған. Бүгінгі таңдағы нөмірі 147. Отбасы құрамы 5 адам. Болып тұрғын үй кезегіне тіркеліп тұр. Енді бүгінгі таңда тұрғын үй құрылыстар жүргізіліп жатыр қазіргі уақытта. Осы шілде айына таман Орал қаласында 41-ші бетіне бір үй тапсырылады 216 пәтерлік. Сол уақытта ол азаматтың тұрғын үй кезегі өзгеретін болады. Бүгінде Орал қаласында 19 мыңнан астам адам баспана кезегінде тұр. Тұрғын үй кезегі қаладағы үйлер құрылысына қарай жылжиды. Тұрғын үй кезегін күтіп сарсылып жүргендер баршылық. Олардың ішінде 700-ден астам көп балалы отбасы да тұрғын үй кезегіне қарап отыр. Жанат Көшкінбай, Мирбол Жақпаров, Рустам Жумашев, ТДК Ақтөбе телеарнасы. Жабайы базармен күрес жалғасып жатыр. Орал қаласында атқарушы билік пен полиция органдары көше келбетіне нұқсан келтіріп отырған сауда саттық жұмыстарына тосқауыл қоя алмай әлек. Көшенің кез келген жеріне отыра қалып, сауда жүргізгендер біріншіден көше келбетін бұзса, екіншіден санитарлық нормаларды сақтамайды. На павильон барған мерлан 22 жыл. Біздер налог төлейміз ішіне. Бүкіл жердің шықсақ та, ауырсақ та, ауырмасақ та бүкіл ақшасын бәрін төлеп отырды мына ішінде. Анализ качества товара бұлар бір үйде жоқ міне. Аренда, анализ качества товара, завеске төлейміз біздер. Бәрін шесте. На все товар енді біздер халыққа қызмет істеп отырық. Мынандай не жоқ бізде бардақ. Мынаны сата алмаймыз уже дейтін. Бұл кәдімгі Мирлан базарының маңайы.
Кердері көшесінен бойы. Сауда жасауға тыйым салынғанына қарамастан, бұл жерде саудасын қыздыратындар көп. Жабайы базар мәселесі Орал қаласында өз шешімін таппай тұр. Атқарушы билік пен полиция бірігіп жұмыстанып жатыр. Полиция күнде келіп оларды күзетіп тұра алмайды. Полицияның көзін ала беріп, олар қайтадан саудаларын жүргізеді. Бұл өз кезегінде ай сайын аренда төлеп, заңды саудасын жүргізіп отырғандардың жұмысына кедергі келтіріп отыр. Қазы келіп те мына суырғы да рабочий бүкіл менің бәріне тұрып алады да. Біздер вообще сауда жоқ қазір. Еще арендамызды ай сайын міне уже көтеріп келгенде 6000-ға тағы да көтеріп жіберді. Ауыратынымыз, сырқайтынымыз бар. Біздер 22 жыл тұрған соң уже аяғымыз да ауырады, бәрі жеріміз де ауырады. Сосын арендамды оправдать ете алмаймыз шынын ара. Последний мына айда уже деп арендамның ақшасын шығара алмаймыз. Потому что мына жерде міне қараңыз міне. Үй тонна-тонна каждый кісілер міне бәрі қойып алған, газельдері бар каждыйның несі. Ну сколько можно уже? Примите меры, чтобы такой уличной торговли не было. Мы внутри торговой мерлани по овощному павильонию. Аренда у нас большая, патент, все условия платим. Лабораторный анализ у нас каждые 3 дня проводим, мы проходим. Это у них таблица висит уже, сколько можно терпеть уже. Урал қаласында жалпы саны 26 базар бар. Оның 13-ші жабайы базар есебінде. Жалпы белгіленбеген орындарда сауда жасау ісімен күрес осыдан бірнеше жыл бұрын басталған еді. Біріншіден олар қала келбетіне нұқсан келтіреді, екіншіден санитарлық нормаларды сақтамайды. Көшеде жайылып көкөніс, ет, сүт сатып отырғандарға ешқандай тексеріс жүргізілмейді. Полиция оларды әкімшілік жауапкершілікке тартып келеді. 2019 жылы басталғалы 887 құқық бұзушылық анықталып, 146 адам Біз атқарушы билікпен бірігіп бірнеше рейдтік шаралар өткіздік. Әкімшілік айыппұлдар салынды. Рұқсат етілмеген орындарда сауда жасаушылармен кездесіп, түсіндірме жұмыстарын да өткіздік. Бір ай бойына сол базар маңында полиция өкілдерін де қойып қойдық. Олар тұрған кезде ол жерде жабайы сауда жүрген емес. Бірақ біз үнемі ол жерге полицияны қоя алмаймыз. Полиция кетіп қалысымен дереу саудаларын жасай бастайды. Әкімшілік айыппұл салу рұқсат етілмеген орындарда саудаға тыйым бола алмай отыр. Олар айыппұлдарын төлеп тастап, кері саудасын жалғастыра беретіндігін өз көзімізден көріп жүрміз. Ал жабайы базардауына қашан нүкте қойлары белгісіз. Жанат Көшкінбай, Мирлат Жаппар, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар тізімі осындай болды. Сөз тізгінін әріптесім Сергей Уланов жалғастыратын болады. Спасибо, Жадыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире телеканала ТДК 42, дневной выпуск новостей. Новости столицы. Казахстанцы получат полноценные пенсии при переезде в страны ЕАЭС. Об этом в Нур-Султане на юбилейном заседании Высшего Евразийского экономического совета сообщил Владимир Путин. Он заявил о готовящемся соглашении между странами ЕАЭС о расчете пенсий. Учитываемый трудовой стаж будет сохраняться при переезде между Казахстаном, Россией, Кыргызстаном, Арменией и Белоруссией. Подробности расскажут наши столичные корреспонденты. По словам Путина, переезжающие внутри стран ЕАЭС граждане будут получать полноценные пенсии. Неважно, в какой стране Союза человек работал. Главное иметь документальное подтверждение стажа работы. Вступление в силу этого документа позволит в более полном объеме обеспечить права и интересы граждан наших государств, добавил Путин. Отмечу подготовку Евразийской комиссии соглашения, которое даст возможность при начислении пенсии учитывать стаж за весь период трудовой деятельности на территории всех государств Союза. Думаю, что для конкретного гражданина, для простого человека, для человека, который всю жизнь работал, это имеет очень важное значение. Для нас, по большому счету, и для этого человека будет неважно, где конкретно он работал. А первый президент Казахстана Нурсултан Назарбаев призвал страны ЕАЭС самостоятельно производить товары народного потребления и направлять потоки торговли между членами Союза. Елбасы отметил необходимость создания комиссии, которая проанализирует, какие товары потребления производятся в странах Союза. Я посмотрел нашу казахстанскую структуру. 50% инфляции мы получаем от импорта этих товаров. А если посмотреть, что мы импортируем то, что мы все производим. И если вот на это посмотреть, а потом поделиться между собой, и мы увидим, мы импортируем продукты и машиностроения, ладно. Но товары народного потребления, туфли, ботинки, чулки, носки, костюмы, рубашки и даже продовольствие, которое мы экспортируем из-за нехватки переработки нашей в какой-то стране, мы импортируем продовольствие любое, мясные изделия, молочные изделия и так далее.
В свою очередь, президент Кыргызстана рассказал, от чего зависит эффективность ЕАЭС. Эффективность нашего союза зависит от способности создавать равные конкурентные условия, как между его членами, так и с третьими странами, отметил он. Однако наблюдается рост количества барьеров и ограничений. В этом плане Кыргызстан выступает за системную работу по их устранению, сказал президент Кыргызстана. Тенденция сохранения разрыва между странами союза может неблагоприятно повлиять на развитие евразийской интеграции и в целом. Нам необходимо найти консенсусное решение по вопросу укрепления экономик и обеспечения их гармоничного развития и сближения. Предлагаю поручить комиссии провести анализ различных механизмов поддержки и развития стран с малыми экономиками. Бауыржан Шайхметов, Медяр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. Новости региона. Сотрудники департамента по чрезвычайным ситуациям ведут профилактическую работу с владельцами игровых аттракционов. После трагедии в Караганде, где погиб подросток, будет уделяться особое внимание безопасности в этой сфере. Игровые батуты уже стали привычными для уральцев. Эти детские аттракционы устанавливают в парках и скверах, а также возле торговых домов. И все бы ничего. Но трагедия в Караганде выявила бреши в законодательстве. Выяснилось, что эта сфера никем не контролируется. Разрешение на установку батута выдают в отделах предпринимательства. Сотрудники департамента по чрезвычайным ситуациям могут проводить лишь профилактическую работу. Закрыть аттракцион они не могут по закону. Необходимо быть бдительными, внимательными, всегда держать на контроле всю ситуацию во время нахождение своих детей на батутах. То есть это перед тем, как запустить ребенка, необходимо осмотреть места крепления, как обеспечена безопасность. Вот. Также объяснить ребенку, что в каких местах разрешается играться, в какие действия нельзя предпринимать. Ведь батуты опасны не только опрокидывание, но и другими последствиями. То есть ребенок может выпасть с батута, получить травмы различного характера. Операторы аттракционов уже сделали выводы из случившегося. Меры безопасности были усилены. Мы, естественно, ознакомливаем с правилами безопасности, чтобы не заходили с ободками, с ножницами, бывает со значками, с едой, жвачками. Не отходили от батута, это естественно, потому что бывает уходят куда-нибудь. И потом ищешь их. Потом, чтобы сюда близко не подходили, не подходили с огнем, чтобы не курили. У нас меры безопасности, у нас все родители подписывают, расписываются, пишут фамилии, ознакомливаются, потом мы запускаем уже деток. В городском парке отметили, что на их балансе находятся только два аттракциона, и ЧП на них не регистрировались. На балансе городского парка культуры находятся два аттракциона. Один из них вот у нас за спиной колесо обозрения, второй детский аттракцион «Колокольчик». Все необходимые технические процедуры перед запуском в летний сезон проходим у соответствующих организаций. Все допуски есть. После трагедии в Караганде предложено на законодательном уровне контролировать сферу игровых аттракционов. Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Александр Грабарев, ТДК-42. В Уральске продолжается борьба с продавцами стихийных рынков. Штрафы уже не помогают, говорят полицейские, а других методов борьбы у них нет. Тем временем продавцы с легального рынка не перестают писать заявления на своих конкурентов. Один из самых известных стихийных рынков в городе расположился на пересечении улиц Дусмухамедова и Кердери. Здесь можно приобрести овощи, фрукты, молочную и мясную продукцию. Жителей города привлекают здешние цены. Они не намного, но все-таки ниже, чем в павильонах. Пока несанкционированная торговля идет полным ходом и продавцам удается продать практически все, те, кому они составляют конкуренцию, жалуются, что у них торговли в рыночных павильонах нет. И задаются вопросом, почему власти не принимают более серьезные меры наказания. Сколько можно уже? Примите меры, чтобы такой уличной торговли не было. Мы внутри торговой мерлани по овощном павильоне. Аренда у нас большая, патент, все условия платим. Лабораторный анализ у нас каждые 3 дня проводим, мы проходим. Это у них таблица висит уже, сколько можно терпеть уже. На первый раз таким продавцам выписывают предупреждения, затем следуют штрафы. Но торговцев это совершенно не пугает. Они платят и снова идут торговать. С начала 2019 года было пресечено 887 правонарушений, предусмотрено настоящей статьей 204 КОАП, в том числе предупреждено 724 правонарушителя, вынесено постановление наложения штрафа в отношении 146 правонарушителей на общую сумму 2 миллиона 304 взыскано, 1 миллион 287 тысяч 748.
Значит, сотрудниками местной полицейской службы города Уральска и местные исполнительные органы постоянно у нас проводятся рейды мероприятий именно по пресечению стихийных рынков. Однако положительный результат на сегодняшний день мы не имеем. Всего в городе насчитывается 26 официальных торговых рынков. Кроме них есть нелегальные, борьба с которыми идет уже много лет. Одно дело, когда на улицах стоят бабушки, продают зелень и пару ведер вишни. Другое, когда целыми ящиками и коробками реализуют овощи и фрукты, а порой даже одежду. Если штрафы не помогают, стоит найти другие пути решения проблемы. Как вариант, это ограничить движение транспорта, чтобы оптовики не смогли заезжать и реализовывать свой товар. Еще можно построить сквер. Об этом, кстати, шла речь еще несколько лет назад, или организовать круглосуточное дежурство. Если и это не поможет, остается только вносить изменения в законодательство и наказывать строже. Олег Великий, Мирбулат Жигапаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. В Уральске утонул подросток. Сотрудники оперативно-спасательного отряда департамента ПЧС Западно-Казахстанской области ведут поиски тела утонувшего при неизвестных обстоятельствах 17-летнего парня. Только с начала мая на водоемах Западно-Казахстанской области утонули 5 человек, трое из которых несовершеннолетние. В Западно-Казахстанской области испытывается дефицит официально разрешенных пляжей. Только 5 на данный момент оборудованы всем необходимым для купания. На реке Урал по улице Елизарова утонул несовершеннолетний ребенок, то есть 2002 года рождения парень. Выезжали сотрудники оперативно-спасательного отряда. На сегодняшний день тело еще не найдено, ведутся поисковые работы. Пятеро человек на 5 квадратных метрах. Именно так живет Бекболсон Сагангалиев со своими детьми. Комната в общежитии – это единственный угол, который есть у семьи. Многодетный отец стоит в очереди на жилье 9 лет. Мужчина уже потерял надежду, что когда-нибудь сможет отпраздновать новоселье. Как скоро оно случится в его жизни, попытались выяснить наши корреспонденты. В этой комнате Бекболсын и его четверо детей живут уже 6 лет. В маленькой комнате площадью около 5 квадратов никаких удобств нет. Небольшой телевизор, холодильник и несколько корпешек на полу, на которых спят все члены семьи. Эта комната моей сестры. Сейчас она живет в другом месте, но может вернуться сюда. И куда я тогда пойду со своими детьми? Своего жилья у меня никогда не было. В очереди 9 лет стою. Не знаю, когда получу квартиру. Здесь жить невозможно. Сильный запах. Нам бы хотя бы временное жилье, где бы мы могли жить, пока не получим собственную квартиру. Супруга ушла от Бекболсына 8 лет назад, оставив ему всех 4 детей. С тех пор мужчина сам растит 2 сыновей и 2 дочерей. Работает отец-одиночка вахтовым методом в Атырау. Зарплата плотника составляет порядка 100 тысяч тенге. Поэтому, по словам мужчины, он не может получать адресную социальную помощь. Пока меня нет дома, дети учатся в санаторной школе-интернате. Покупаю им ручки, тетрадки, одежду. Все деньги уходят, и 100 тысяч не хватает. Дети меня спрашивают, почему у нас нет своей квартиры. А что я им могу ответить? Своими силами я не могу приобрести жилье. В отделе ЖКХ также не знают, когда Бекболсын сможет получить квартиру. Все зависит от темпа строительства жилья. При этом отмечают, что по закону ему положена 3-комнатная квартира. Он стал в 2010 году 11 февраля под номером 404. На сегодняшний день номер очередности 147. Состав семьи 5 человек. И на сегодняшний день строительство, первое пятно, в данный момент идет строительство. Где-то в конце июля, начале августа сдается дом. И в очереди изменения, тогда будет изменение. К слову сказать, всего на сегодняшний день в очереди на жилье состоят 19 390 человек. Из них 781 по категории многодетные. Олег Великий, Мирбулат Жигапаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. В Западно-Казахстанской области начаты археологические исследования на курганном комплексе «Лебедевка». Об этом сообщили на брифинге в региональной службе коммуникации руководители Центра истории и археологии. Также здесь отметили, что в регионе пройдет симпозиум с участием известных археологов Казахстана и России. На брифинге сообщили, что курганный комплекс расположен вблизи поселков Сегиссай, Лебедевка, Шенгерлауского района и Гиндыколь Каратабинского района. Первые планомерные археологические исследования здесь прошли в 1966 году. Они были организованы Уральским педагогическим институтом имени Пушкина под руководством краеведа Багрикова.
В результате археологических исследований был получен уникальный материал по истории Западного Казахстана. Раскопанные курганы содержали богатое женское погребение позднесарматского времени и захоронение воина. В наших исследованиях будут применяться инновационные методы. В начале июня запланировано проведение симпозиума степной археологии на тему «Древний Сегиссай» с участием ученых-археологов, участвовавших в раскопках в Устюрте, Есен, Амантау. В рамках программы «Рухани Жангру» в нашем районе планируется провести полевой симпозиум археологов на тему «Древний Сегиссай». Мы на этот симпозиум пригласили тех археологов, которые в разные годы работали в нашем районе, в курганах Сегиссай и Иликшар. Археологи выразили надежду, что исследования откроют новые горизонты для научных работ. Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Александр Грабарев, ТДК-42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Ищите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.